Қайырлы күн қыз келіншектер, бүгін мен сіздерге пияз нанның жасалу жолын көрсететін боламын. Видеоның соңына дейін қарап, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Ең алдыменен жылы сүтімізге ашытқымызды салып, жақсылап араластырып жібереміз. Араластырып болған сүтімізді 5 минутқа қойып қоямыз. 5 минут өткеннен соң дәміне қарай тұзымызды салып, жақсылап араластырып жібереміз. Ситодан өткізілген ұнымызды ыдысымызға салып, одан кейін жаңағы дайындап қойған сүтімізді құятын боламыз. Онымыздың бетіне барлық сүтімізді бөліп-бөліп құямыз да, одан кейін сұйық майымызды құйып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Жақсылап қамыр илеп болғаннан соң 5-10 минутқа қойып қоямыз. Біздің қамырымыз ашымауы керек, жай ғана ішіне салатын салмамызды дайындап болғанға дейін тұрса жеткілікті. Біздің ішіне салмамызға пияз керек болады. Пиязымызды жақсылап майдалап турап аламыз. Туралған пияздарымызды ыдысқа барлығын жақсылап салып аламыз. Одан кейін дәміне қарай тұзымызды, бұрышымызды салатын боламыз. Одан кейін жақсылап араластырамыз. Қолдың көмегімен жақсылап мұжып-мұжып араластырамыз пиязымызды. Сонда дәмі әдемі болатын болады. Міне, біздің пиязымыз дайын. Енді қамырымызды жақсылап тұрып, жұқа етіп жайып аламыз. Біздің қамырымыз ашмау керек, жайғанда сол пиязымызды дайындағанға дейін тұрса жеткілікті. Қамырымызды жұқа етіп жайып болғаннан соң арасына ерітілген сары майымызды жағатын боламыз. Барлық шетіне сары майымызды жағып, және де ішіне салатын салмамызды салып шығамыз. Бұл қамырдан мен 2 пиязынан шығардым. Сіздердің қалауларыңыз бойынша, егер де противеніңіз үлкен болатын болса, барлығын ұзынша етіп бір нан шығарсаңыз болады. Қамырымызды осындай видеодағыдай етіп орап аламыз. Кесіп аламыз. Екінші бетіне дәл солай видеодағыдай орап аламыз. Нандарымызды жақсылап орап болғаннан соң противенге пергаментный бумага төсеп, одан кейін нанымызды салып, бетіне кішкене басып-басып жіберіп, жұмыртқаның сарысын әдемілеп толық жағып шығатын боламыз. Қызып тұрған пешімізге 180 градусқа 30-40 минутта пісіріп алатын боламыз. Міне біздің пияз нандарымыз дайын, міндетті түрде жасап көріңіздер, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар, және де жоғарыда тұрған қоңырауды басып қойсаңыздар, менің алда түсіретін видеоларымды сіздер ең алғашқы болып көретін боласыздар. Барлығыңызға ас болсын!